Ағымдағы жылдың 1 сәуірінен бастап Астана қаласының аумағында көлік министрлігі, полиция департаменті және қалалық әкімдік бірлесе отырып, ауыр салмақты жүктер тасымалдайтын самосвалдардың қозғалысына күшейтуге бағытталған іс-шаралар өткізілуде. Негізгі назар инертті материалдар тасымалдайтын автокөлік құралдарының рұқсат етілген салмақтық және габариттік параметрлерін сақтауына аударылуда. Бақылау іс-шаралармен қаланың негізгі кіреберістері, сондай-ақ құрылыс жүктері қарқынды тасымалданатын көше учаскелеріне қамтылған. Күшейту шаралары аясында көліктік бақылаудың 6 жылжымалы бекеті жұмылдырылып, еліміздің түрлі 17 өңірінен көліктік бақылау инспекциясының қызметкерлері тартылды. Рейдтік іс-шаралар басталғалы бері 622-ге жуық автокөлік құралы тексеріліп, нәтижесінде көлік заңнамасының талаптарын бұзудың 347-ден астам фактісі анықталды. Оның ішінде артық жүк тиеу фактілері де бар. Анықталған құқық бұзушылықтар бойынша 92 миллион теңгеден астам сомаға айыппұл салынды. Өткізіліп жатқан іс-шаралар жол құрылымын сақтау, жол қозғалыс қауіпсіздігін қамтамасыз ету және автомобиль жолдарының мерзімінен бұрын тозуын болдырмауға бағытталып отыр. Сондықтан да көлік министрлігі автокөлік құралдарының жүргізушілері мен тасымалдаушыларын көлік заңнамасын қатаң сақтауға, жауапкершілікпен қарауға шақырады.